Көптеген адамдар менен роботтық хирургия, минималды инвазивті хирургия және кәдімгі коронарлық артерия айналып өту операциясының айырмашылығы неде деп сұрайды. Негізінде операция бірдей. Жүректің қан тамырларында бітелулер бар, және біз басқа қан тамырларын пайдаланып, сол қан тамырларын айналып өтудің жолын табуымыз керек. Айырмашылығы кәдімгі коронарлық артерия айналып өту операциясында кеудеңіздің ортасында үлкен, ұзын кесік болады. Онда төс сүйегіңіз бөлінеді. Содан кейін біз операцияны жасаймыз. Бұл қауіпсіз операция, және әлем бойынша көптеген адамдар осы операциядан өтеді. Бұл өте қауіпсіз операция, бірақ кемшілігі қалпына келу уақыты әлдеқайда ұзақ. Сонымен Аполлоның Үндістандағы адамдар үшін мүмкін еткен екі жаңалығы: роботтық хирургия және минималды қолжетімділік хирургиясы. Бұл екі операция да кесік көремін азайтуға көмектеседі. Сондықтан кеудеңіздің ортасында үлкен, ұзын кесік, орнына кеудеңіздің бүйірінде кішірек кесік болады. Осылайша операция әлі де сол қалпында қалады. Біз айналып өту операцияларын орындауымыз керек. Алайда кеудеңізге қалай кіруіміз өзгереді. Сондықтан кішірек кесікпен қан жоғалту азаяды, ауырсыну азаяды, және сәйкесінше қалпына келу уақыты қысқарады. Сондықтан қалпына келу уақыты аз болғанда сіз өзіңізге ұнайтын істерге тезірек оралуға мүмкіндік аласыз. Операцияның қауіптері сол қалпында. Операция сол қалпында, бірақ қалпына келу әлдеқайда жақсы. Барлық науқастар роботтық немесе минималды инвазивті операцияға үміткер бола бермейді. Сондықтан сізге екі әдісті де ұсыналатын: минималды қолжетімділік немесе роботтық нұсқадан пайда көретін көрмейтіндігіңізді айта алатын маманға баруыңыз керек.